Ана күнде өсіп кетті. Ой, молодец, кет. Ая, қозғалтпай ұстап сүзіп алайын, ә. Асау көкеге, ынтымақ жүрсей, ойын ойнаймыз. О, Мұқа досым, болды, болды, одан Free Fire ойнайық, а? Оу. Әңгүдіксің ба, жұмыс істеп жатсың ғой мына жақта. Е, Сәрсеннің баласы, кетші, ойынға айналдырмай, берге бере. Алло, ау Сәрсен, машинам бұзылды, ой, бәке, барам. Е, бала, сен ойнай бер, кешкісін жалғастырамыз, е? Стройкадағы типте еңбекқор. Мынау былай болса, нәрден кесу керек, ә? Брат, жүрсі тамақ ішіп алайық. Тамақ? Қазір брат, мына қойып бітіре салайын, сосын ішеміз, е? Әңгіме айтып отыратындар. Брат, кішкене былайырақ алмадың ба? Болды, болды, үй сұр, әдем, әдем. Барып кел, шауып кел. Так, бала кел. Ынтымақ, бала алып келші. Балға? Иә. Осы ғой балға, иә? Иә, иә, иә. Сосын маған ара алып келші. Ара? Иә. Мынау ма ара? Иә, иә, иә. Сосын магазинге барып кола алып келші. Кола алып келейін ба? Иә. Болды, болды, қазір алып келейін. Батямен істегенде. Тақсайшы. Тұршы, сүйін өзім істемеймін, папа. Шаршадым. Сен де кезінде Ниваны тауға сүйреп шығаратынсың. Ой, қойшы, бәрі айтады, сен де кезінде бүйттім, сен де кезінде сөйттім деп. Болды, болды. Болды, болды. Тартылмайды ғой. Қалжан, отыра бермей істесеші. Ой, бір. Жыбыршиып қалған роднойым. Болды, осылай тіреп қойын. Так, пластик ауысым қайда? Ей, жындысың ба, аяғыңа қарап жүрмейсің ба? Қазір ғана Қалжан аға, сарыағаш тап берші шейін. Ей, жындысың ба, шетін су қоя анау. Ей, Қалжан, жындысың ба, мына алма ағашты былтыр ғана ектік қой. Білмей қалдық қой. Досым, мына ішіне не еккенсіңдер? Алма, помидор еккенбіз ғой. Ей, йо, ауа райы. Ой, так, мынаны қойдым. Ей, Қалжан, жыбыршыма үйге барып отыршы, бар, ей. Мені жақтырмайды. Ей, қираттың ғой ананы. Тупой сұрақтардың хит парада. Шаш аласыздар ма? Ё-моё, жаңбыр жауып кетті ма не? Че там, кеттің бе? Қалайсың? Че там, машина жуып жатсың ба? Айдари, осы жылы сайлауда қай партия жеңеді деп ойлайсың? Че-то қараңғы болып кетті, Че там, вайн көріп жатсың ба? Құланып қалған родной. Осы үй, мына жақта балкон. Ей? Ама? Жындысың ба? Отам, брат. Ей? Тамақ төгіп тастаған ғой, бітеліп қалды мына. Жындысың ба, оны ішеміз деп жасадық қой. Ішпедіңдер ма не әлі? Телефонымды берші. Мынау кодқа түсіп қалды. Жындысың ба? Че там, не алдың не? Мынау бір нәрсе кіріп кетті. Ой, бля, берші. Е, жындысың ба? Айырдың ғой ананы. Ішін көрген ғой, не бар деп. Не дәрі? Андай екі қабат әйелдер ішетін ба, сондай дәрі ғой. Екеуін ішіп қойдым. Жындысың ба сен? Витамин екен деп қалдым. Киіп көрсем бола ма? Ки, ки, кисе. Рахмет. Не істедің ананы? Тез ұтылып қалды. Роднойдан жерін үріндеп алдым да қайтадан орнына сала алмай қалдым. Қуасың ба, ол орында тұрса да үрленеді ғой. Ей!